Хабарымызды республикалық жаңалықтардан бастаймыз. Тарихтың терең қатпарында қалып қойған Түркістан дамудың жаңа дәуіріне аяқ басты. Шежірелі шаһарда ондаған ғимарат жаңадан бой көтерді. Бүгін тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаев қалада құрылыс аяқталған бірқатар нысандар алады. Жалпы Түркістанды дамытудың алғашқы кезеңінде 175 нысан салынуы тиіс. Оның 70% биыл іске қосылмақ. Неке сарайы Түркістан қаласында бұрын соңды болмаған ғимарат. Осыған дейін отбасын құрғандар әділет басқармасының бөлмесінде некелерін қиып келген. Енді жас жұбайларға арнап сәулетімен келбеті келіске ғимарат арнайы ашылды. Бұл Қостанай өңірінің сиы. Жылына 4000 жұпты қабылдауға дайын. Мұнда жергілікті жұрт үшін қолайлы жағдай жасауға басымдық берілген. Сол себептен де құрылысы бірінші аяқталған нысандардың бәрі әлеуметтің әлеуетін көтеруге арналған. Халыққа қызмет көрсету орталығы қысқа уақытта салынды. Осыған дейін қызмет түрлері қаланың әр жерінде көрсетіліп келсе, енді оның бәрін бір жерден алуға болады. Ғимарат соңғы технологиямен жабдықталған. Біз жастарға үлкен мүмкіндік болды. Себебі жаңа жұмыс орындары ашылды. Сол мына жастар бұрынғыдай үлкен қалаларға жұмыс іздеп кетіп жатқан жоқ. Барлығы осында қалып жұмыс орналасып жатыр. Қасиетті шаһарды дамытуға барлық өңір мен ұлттық компаниялар және бизнес өкілдері атсалысуда. Айталық Батыс Қазақстан киелі мекенге музыкалық мектептің ғимаратын тарту етті. Қандай мектеп әдемі? Жақсы болды. Иә, жақсы. Осы жерде оқып білім аласыңдар, музыкант боласыңдар. Кезіндегі осы Абылай хан бабаларымыздың, Қазыбек би бабаларымыздың дәуірінен кейін Түркістан қаласының дамуына бір үлкен мағыналы көңіл бөлінбеген. Енді осы біздің халықаралық танылған бренд ретінде Түркістан қаласы бүгінгі таңда жаңа түлеп келеді. Енді биылғы облыстағы жүргізген құрылыстардың сапасы, құрылыстардың көлемі, мұндай көлемде облыс бұл қалаға ондай қарыз құйылмаған. Ел тарихындағы екінші медиа орталық Түркістанда бой көтерді. Ақпарат таратуға тиімді медиа ресурс жасалған. Ғимарат ерекше технологиямен салынған. Қасбеті күн жылуын 70%-ға дейін өткізбейді. Ал шыны материалдары энергияны үнемдеуге негізделген. Яғни қыс мезгілінде ғимараттың ішінде жылу сақталады. Жазда қоңыр салқын. Жалпы Түркістанды дамытудың алғашқы кезеңінде 175 нысан салынуы тиіс. Оның 70% биыл іске қосылады. Жұмыла көтерген жүк жеңіл. Түркі әлемінің рухани мәдени орталығына айналдыру ісіне үлес қосып жатқандар аз емес. Әкімшілік іскерлік орталықтың аумағында Түркістан облысы әкімдігі де орналасқан. Құрылысы аяқталған ғимараттарды аралап шыққан елбасы бір жылда атқарылған жұмыстарға оң баға берді. Барлық жобасы 500 миллиард теңгеге тұратын ғимараттар салынатын болады. Қазірдің өзінде аралап шыққанның барлығы грандиозный, көріп тұрды ма? Мұнда далада қанша үлкен ғимараттар салынып жатыр, қанша көп жұмыс орны ашылып жатыр. Әсіресе жастарға, мына жерде қалың 2 миллион халқы бар Түркістан облысының қазір. Оның барлығына жұмыс беру керек қазір, елдер кетпей қайтадан жиналып жатыр. Еліміз, Қазақстанымыз тағы да бір үлкен шаһарға бай еді деген сөз. Мен көріп шығып риза болдым, бір жылдың ішінде көп жұмыс жасалған. Ендігі жылы мен мына көрші елдердің басшыларын, Өзбекстанның, Қырғызстан, Түркменстан, Тәжікстанды жерге шақырайық деп отырмыз өзіміздің саммитқа. Қаланың басты құндылығы оның өткен тарихы. Түркістан осы қағидаға сүйеніп түрленуде. Бұрын балаларымды көшеге ойнауға жалғыз жібермей қорқатынбыз, қазір енді жарық қойылды. Өзімізде жұмыстан қайтуға уже қорықпаймыз. Көшенің барлығында жарық бар. Балаларды да қорықпай жібереміз. Пешеходтар салынды. Бұның бәрі осы халықтың осы игілік үшін істеліп жатқан ғой. Көшеге шығатын бұрын енді ескі Түркістанда өмір сүрдік қой. Ескі баратын жер жоқ ана мынау. Қазір енді жастарға, балаларға да, үлкендерге де бар, қыдыратын да, демалатын да жер бар.